Қайырлы кеш, құрметті достар. Бұл сала таңдау каналы. Есімім Құрманғалиев Ұлан. Бүгін сіздермен біз сіздің 19 жасыңыздан естіген жайлы айтатын боламыз. Қалжа айтамын, бүгін сіздерге 19 жастағы кәсіпкер қызбен таныстыратын боламыз. 19 жасында 3 кітап жазып, сол жазған кітабын 1000 адамға сатып, одан кейін 3 кітаптан кейін 3000-ға жуық баланы оқытып, 67 мұғалімді оқытып, оның ішінде бір 15 шақтысы профессор, университеттерінің профессорлары. Ол бюджеті одан қасы айына 1,5 миллион теңге табыстап, онлайн мектеп ашып, бір мектебіміз 3 мектептің ашылуына әсер етіп, яғни мегажады проектісі, одан кейін ғаламат скул, одан кейін физика оңай мектебінің ашылуына көмектескен, үлесін қосқан, жалпы Қазақстанға онлайн мектептің жаңа деңгейін көтеріп алып келген Айнұр Жүсіп деген 19 жаста қызбен танысатын боламыз. Қазір 2 айдың ішінде таза 1,5 миллион табысқа шығарған кәсібін, бұған дейін мегажады проектісінде жұмыс істеген, ал қазіргі 1 айлық табысы 1,5 миллион теңге. Ал бұл 1,5 миллионға 2 айда жеткен, рекламаға 35 мың теңге ақша салған. Көзіңізге елестетіңізші. Осындай кәсіптерді ашып 19 жасында осындай іс-әрекеттер жасаған Айнұр деген Жүсіп қызбен танысамыз. Жай ғана танысып қоймаймыз. Оның бухгалтериясына, оның отдел продажына астында 7-ге жуық адам жұмыс істейді. Оның кітаптарын және минутына көзіңізге елестетіңіз. 6000 сөз оқиды. 1,5 жылда жеткен жетістігі. Және бұмен тоқтайын деп отқан жоқ, 3000-4000 баламен. 10 000, 100 000 бала оқытамын деп отыр. Ал сіз білесіз ба, Хан академиясы деген бар екен, жалпы Америкада. Бір уақытта 1 миллион адамды ағылшын тіліне үйретеді екен. Үндістен шыққан Хан деген жігіт өзінің қарындасына математикадан есеп шығаруды үйреткісі келіп, бірақ қарындасы алыста болғаннан кейін оған қалай жеткізерін білмей YouTube каналға сол математиканы шығару жолын жасап, қарындасына жіберген видеосын көптеген адам көріп, соңында академия ашып, Хан академиясы болып, миллионға жуық адамды бір уақытта оқытатын деңгейге жеткен, үлкен корпорация құрған, білім беру саласына үлкен бір өзгеріс енгізген Хан академиясы біздің Қазақстанда да ашылған. Бірақ оны Хан емес, оны Айнұр ашты. Және де Айнұр кімнен білім алып жатыр, қалай осыны бастады, және кімнің шәкірті дегендей толық сұхбат алатын боламыз. Және де Айнұр қала-қаладан өзіне серіктестер іздеп жатыр екен. Сол жайлы толық білуге бүгін біз Айнұрға келіп отырмыз, және де онымен толық танысуға. Қысқасы, бізбен бірге болыңыздар, бүгін сол қызбен толық танысатын боламыз. Қайырлы кеш достар, біз жаңа уәде бергенде Айнұр Жүсіппен жалпы ғаламат скулдың основателімен кездесуге осы жерге келіп отырмыз. Жалпы сұхбат алуға 15 минуттық. Айнұрды негізі мен бұрыннан танимын. Жалпы Айнұр 25-ші ағымның түлегі бес бастау кәсіпкерлік мектебінің. Мен 24-темін негізі. Кураторлар болды, одан кейін біздің командаға келді. Жалпы Айнұр, естуімше қазіргі уақытта сендер 1000 бала оқытып жатсыңдар да? Тегін сабақтарымызда 1000 емес, қазір 3000 бала оқиды. Ал курсымның ішінде қазір 100 баладан асық оқиды. Айнұр, жалпы не жайлы айтып кетсең, ғаламат скул қазір сенің жаңа мектебі, онлайн мектеп. Бұның алдында мегажадыда жұмыс істедіңдер, яғни мегажадыда деген ойды ғаламат скулға өттіңдер. Осы онлайн мектеп жайлы және қалай бастадың, неден бастадың, бастаған кезде қандай проблемалар болды, қазіргі жағдайлар қалай болып жатыр? Негізі мен бастаған кезде осыдан 1,5 жыл бұрын басталды. Бастаған кезде вообще онлайн ешкім түсінбейді оны. Еще менің де жылдам оқу бойынша біліктілігім жоқ, жылдам оқу жадын дамыту Қазақстандағы вообще ешкім білмейтін бағыттарда. Хотя ағылшын болса, басқа пәндер болса смело алып кетуге болады еді. Енді мынада біраз қиындық болды. Себебі өзім біліктілігім арттыруым керек, еще маркетинг бар. Сосын алып, біз бірден кумир тауып алдық. Жылдам оқу бойынша кім жасап жатыр, кім жақсы жасап жатыр. Сол Россиядан, Украинадан бір 2 кумир тауып алдық. Сосын соны бірге бір көшірдік. Кумир деген толық айтып кетсең. Кумир деген көшіретін адам. Менің салам бойынша 1, 2, 3 есе менен жоғары адам. Ол қазір, менің кумирім Россияда қазір 1 ай дегенде 10 000 бала оқытады. 10 000 бала курсында оқиды. Курстары вообще арзан. Енді соны продвигать етіп жатыр. Біз солардан бірге бір көшіріп жатырмыз. Енді бірге бір көшірілмейді, себебі олардың менталитетпен біздің менталитетін сәйкес келмейді. Сосын біз өз балаларымызға арналған, енді ағайдың қасында жүргенсің көбіне мотивация, арман, мақсат, енді былайша айтқанда тұлғалық даму жағынан дамытып жатырмыз.
Айнұр, жалпы қазіргі табыстарың қанша? Одан кейін сен жасың 19-да, 18 жасында бастадың да сонда. Жалпы Айнұр өз кәсібін 18 жасында бастаған. Сосын білімің, мектеп білім ба, қандай қазір уақытта білімің қандай? Яғни бірінші сұрағымыз, жасың қаншадан? Одан кейін қазір бұған дейінгі білімің қандай? Орташа или жоғарғы білімде болдың ба? Енді содан қазіргі табысың. Мен қазір 19 жастамын, Қазақ ұлттық университетіне түскен, бірақ өзіңіз білесіз, шығып кеткен бірінші курстан кейін. Ол жерде мен грантта оқыдым, себебі шығып кетуімнің себебі просто маған ұнамады, кәсібіме кеткен соң, енді алғашқы миллиондарды тапқан соң особо желанием болған жоқ. Қазіргі табыс бізде айына 2,5 миллион таза кіреді. 2,5 миллион бізде кіреді, енді оның ішіндегі таза пайдасы 1,5 миллиондай болады айына. Ғаламат скулдікі ғана да? Ғаламаттың ашылғанына 2 ай болды. Құрметті достар, бұған дейін Айнұр Мегажады проектісінің серіктесі болған. Аружан деген қыз екеуі Мегажады проектісін ашты. Бірақ уақыт келе жадыны дамыту және де тез оқу екеуі екі түрлі сфера болғаннан кейін Аружан екеуі екіге бөліндіңдер да. Яғни Мегажады проектісі Аружан жалғастырып жатыр. Ал Айнұр Мегажадыны жүргізген тәжірибең біліммен 2 айда ғаламат скулын ашып, осы деңгейге көтеріп алдың да. Айнұр, сосын мысалы жадыны дамыту жасы шынымен былай айтып отыр. Нарыққа жадыны дамыту деген курсты кіргізу өте қиын, оны түсініп тұрмын. Өйткені ол математика болса, ладно, түсінікті, география, физика болса, химия болса, оны адамдарға түсіндіру оңай, және де оны адамдар іздейді ондай курсты. Вот жадыны дамытуды неге таңдадың, және бұл балалардың жадыны дамытқанда өзіңнің жадыңның жалпы несі қанша, памяті дейді ғой, мүмкіншілігі қанша. Сосын жадыны дамыту бұл жерде жадыны дамыту емес қой, сенде тез оқу емес па? Шатастырып отырмын. Жалпы тез оқитын өзің мүмкіншілігі қанша, және тез оқудың пайдасы қандай? Жалпы балаларға, жалпы адамдарға оның пайдасы қаншалықты керек? Сосын өзің қанша кітап оқудың? Тағы да бір сұрағым, ақыры тез оқитын болса, көп кітаптарды тез оқу керек. Қанша кітап оқудың? Сосын естуім бойынша Райымбектің өлеңін түгел жатқа біледі депсің, или Абайдың ба? Махамбеттің түгел өлеңін жатқа біледі депсің. Минутына өзің қанша тез сөз оқисың? Мен қазір Махамбеттің бір кітабын толық жатқа білем, оның ішінде 118 өлең бар. Кез келген жерінен айтсам, мен жалғастырып кетер. Алдымен мен жадымды дамыттым, Махамбеттің өлеңін жаттадым, сосын жылдам оқуға қарай кеттім. Қазір мен минутына 6400 сөз оқимын. Енді 6400 нереально деп атады да. Ол жылдам оқу кезінде бүкіл сөздер оқылмайды. Біз арасынан теріп оқимыз, тек кілт сөздер. Сол арқылы смысл болады. Қазір енді жан-жақты оқыған тақырыпта енді жылдам оқуды, бірақ алдымен ертегі кітаптардан бастау керек та. Ертегі, оқиға, қазақ әдебиеті. Мен бірақ қазір техникалық кітаптарды қатты оқимын деп айта алмаймын. Мысалы, биологияға байланысты неше түрлі терминдар, ол кезде жылдам оқу қабілетім төмендейді. 1500 сөзге дейін түседі. Ал енді әдеби сөздерде 6400 сөзге дейін шығады. Минутына. Бірақ оны есептеудің біздің өзіміздің тәсіліміз бар. Енді оның ішінде барлық сөз оқылмайды. Теріп. Осы видеоның басында мен Айнұрға айтып кеткен болатынмын. Бізде мына Хан Академиясы деген. Жалпы осы жер деген планетада, Америка деген штатта, дұрыс па сояқта? Америка қаласында Хан Академиясы бар екен, яғни үндіс жігіт ашқан. Қазір уақытта миллионға жуық адамды оқытады екен, онлайн мектеп. Яғни сол осы бастаманы бастаған мен сол деп ойлап отырмын да, енді мүмкін или ол емес қателесіп отырмын. Қысқасы мына онлайн образование қазіргі жағдайда Қазақстанда, басқа елде айтпайын, қаншалықты тез дамып жатыр. Сосын мынандай да, бір уақытта қанша бала оқытып жатсыңдар, және де мысалы бір залға жинап оқытқаннан онлайн оқытқанның пайдасы қаншалықты. Мен әрқашан айтамын да, Айнұр, бизнес деген не ол? Ағай айтады ғой. Ағайдың сөзі бар, ол не біреудің проблемасын шешесің, не біреудің пайдасын келтіресің. Мен әрбір бұлысында осыны қайталаймын. Сендер қандай проблема шешіп жатсыңдар, және қандай пайда келтіріп жатсыңдар? Негізі онлайн оқудың артықшылығы өте көп, себебі ол үйден шықпайды. Еще безопасный. Офлайнда тағы бір жаман жері, олар офлайнда бір-ақ рет сабақ өтеді. Ал онлайнда олар видеоны алады, получается, қайталай береді, видео уже ода сақталып тұр. Енді бір жағынан ауылдық жерлерде жылдам оқу курстары жоқ. Даже жылдам оқудың өзі Алматыға, енді біз қатты таратып жатырмыз ғой, Алматы, Астана, үлкен қалалардың өзіне мен енді филиалдар ашып жатырмын да. Ал қазір біз ауылдың балалары, прям ауылда отырып, Алматының, Астананың жылдам оқу бойынша Москваға барып келдім. Сол кезде онлайнға сенімділік тағы да артты, себебі болашақтың барлығы онлайн. Курстар, мысалы өзім қатысып жатқан жапониялық курстар, ағылшын курстар барлығы онлайн, и маған ол тиімді. Бағасы да арзан. Мен қазір Американың, Европаның білімін Қазақстанда отырып алып жатырмын да. Ал оған бару бар, қонағы, анауны шығын көп.
хан академиясы жайлы. Хан академиясы ол тупой бастаған ғой. Просто біреуге өзінің племянницасына сабақ өтіп отырып, ютубқа таралып кеткен. И оның нәтижесін көріп Билл Гейтстің қызы оққан. Сосын Билл Гейтс оған 1 миллион инвестиция жасаған, $1 миллион. Ол соның арқасынан көтеріліп кетті. Енді менің қазір мақсатым осы онлайнды ТМД мемлекеттеріне шығару. Өзбекстан, Қырғызстан вообще жоқ. Қазір маған Қырғызстаннан заявкалар түседі, Өзбекстаннан заявкалар түседі. Өзбекстандағы қазақтарды оқытамын, Қырғызстандағы. Енді вот мақсатым соларға қарай шығуда. Өзбек тіліне аудару, қырғыз тіліне аудару. Жалпы құрметті сала таңдау көрермендері, мынандай да қандай проблема шешіп отыр, жаңа Айнұр өзі айтып отыр. Ең біріншіден жылдам оқу курсы еш жерде жоқ. Бар болса да оның маманына қаншалықты сенімді екені белгісіз. Ол маманы өзі минутында қанша сөз оқиды, сол проблема да. Мысалы, көп оқымаса да мүмкін технологиясын біле ме, методикасын біле ме. Бұл жерде негізі бастысы методика деп ойлаймын да. Бұл жерде онда кешіріңіздер, бастысы методика екен. Яғни любой ауылдан, любой жердің бір жерінен болсын, біздің солай айтпақшы. Хоть Маңғыстауда, хоть Жаңаөзеннен отырып, балаңызды оқуға бере аласыз. Және жай ғана оқуға емес, сіздің балаңыз жолдан өтіп, жол жүріп оны апарып алып келудің керегі жоқ. Яғни ол тек үйінде отырып, компьютердің алдында толық отырып көре алады. Яғни халықтың қандай проблемасын шешіп отыр. Ең бірінші қолжетімді, бағасы арзан 3 мың теңгеден басталады дендірді. 3 мыңмен қанша ең қымбаты? 3 мыңмен 12 мың теңге айына. Және тегін сабақтар бар. Айына 3 мың теңге 12 мың теңге арасында, және де ешқайда шығудың керегі жоқ. Және сендерде портал бар ма? Порталдарында сабақтар бар, қайталап көрінеді. Сосын Айнұр, сендер бақылайсыңдар ма? Үй жұмысын орындап жатыр ма, орындап жатқан жоқ? Яғни әр баламен жеке жұмыс істейді, яғни модераторлар бар. Ешкімді бекер қарамайды. Яғни Айнұрлардың осы күнге дейін 3 мыңға дейін баланы оқытып отыр, деңгейге жеткізгені. Яғни ол NPS деген былайша айтқан кезде риза болған клиент. Егер клиент риза болмаса, кәсіп ешқашан дамымайды. 2 айда бұндай деңгейге жетпейді. Сосын жаңа естуім бойынша жалпы Айнұрдың бізді шақырған себебінің де бірі негізі ашық айта келем мынандай. Жалпы Айнұр 2 айда ғаламат скулда 1,5 миллион таза табысқа шығарды. Бұған дейін мега жады проектілерің бар. Онымен қоса бірге жүріп жүрген сендермен математика оңай проектісі бар. Енді Айнұр естіп жатырмын, физика оңай проектісін өзің курьер еткенсің. Яғни Айнұрға жігер деген. Өзің ұсыныс айтқан, мен физикпін, мен физикадан осылай мектеп ашқым келеді, онлайн мектеп. Айнұр қанша болды курьер етіп жатқаны? Жалпы сен маған айтшы. Физика оңайды, қанша уақыт курьер ететіндер, қазіргі уақытта табыстары, деңгейлері қалай? Сосын ғаламат скул жайлы мысалы өзіңді табысын айттың ғой, 2 айда көтеріп мега жадыда қанша табыс тауып жүріңдер, қанша адам оқыттыңдар. Мына ғаламат скулда математика оңай жайлы білсең сол жайлы айта кет. Жаңағы физика оңай. Жалпы онлайн мектептер жайлы өзің білетін бір ауыздан айтып кетсең, өздерің араласып жүрген ішіне. Мега жадта біздің ең күшті тапқан табысымыз тамыз айында болды. Біз тамыз айынан кейін бастап бөліне бастадық. Сол кезде бізде 1,5 миллион компанияға таза түскен. Себебі мен сол кезде бір тетік таптым да, соған байланысты ақша көп келді. Оған дейін стабильно 800-700 болып жүрген. 2 адамға. Бірақ ол бізге нормально болатын ше, жетіп тұр енді. 18 жасар қыздарға по-любому жететін. Сосын біз мега жадта 1,5 миллион түсіріп, енді оның ішінде таза табыс 800 мың болып жүрді. Сосын жігер келді маған, мен жігермен бұрыннан бері араласам. Мен физикпін, давай Айнұр сен жасап жатсың ғой, кішкене көмектесші. Маған да тоже не болды, себебі білетін нәрселерім обычно инстаграмды білем, қалай сабақ түсіру керек, не істеу керек, бәрін по порядку айтып бердім. Оның қазір мысалы 2 айдың ішінде оның қазір подписчиктері де көп. Тегін сабақтар, прям мен айтқан бойынша істеп отыр. Тегін сабақтар, ары қарай трифайрлар, ары қарай өз негізгі өнімдері деген сияқты. Оның негізгі өнімдері 9 мың теңгеден тұрады. Өткен потокта 36 оқушы жауапты. Ода вообще шығын жоқ. Ол менеджерге төлемейді. Чисто автоворонкамен келіп жатыр. Ол маркетологтарға төлемейді, себебі өзі жасап отыр да. Полный не бойынша. Оған 350 теңге нормально. Ғаламат скул мен мега жадтан жақсы білім алдым. Минустарым бәрін, Инстаграм қалай жүргізу керек, сату бөліммен қалай жұмыс жасап, бүкіл минустарым білдім. Мен ғаламат болып бөліндім. Бірден командаға адамдарды көбейттім. Маркетолог, мұғалімдер. Бірден команда жасақтадым да. Негізі синергия. Қанша адам қосады, соншақты табыс өсі еселенеді ғой. Сол мұғалімдерді қостық. Сосын Инстаграм жүргізудің ең күшті нәрселерін тауып алдым. Айтса да Айнұржа сөзіңді бөлейік. Естуіміз бар, 3 кітап жаздың деп. Яғни 19 жаста айына 1,5 миллион табыс табады, қосымша 3 кітап жазған, және де 1000 баланы оқытып жатыр екенсің. Сонымен қоса, баламен қоса біз естіп отырмыз, мұғалімдерді де оқытады екенсің. Осылар жайлы айтып кетсең, яғни кітабың жайлы, балалар жайлы, мұғалімдер жайлы. Жылдам оқу болғандықтан маған кітап өте керек болды. Себебі мен оларға дайын тексттер беруім керек та.
кішкене деңгей, орта деңгей, одан жоғары. Сосын мен кітаптар жазып бастадым. Кітаптарды енді біздің апайлармен біріккен командамыз бар. Менің қазір алдымда 46 жасар апайлар бар. Олар получается тәжірибе жинап қалған. Командамен біргеміз, кітап жазамыз. Ол ғаламаттың атынан кетеді. Себебі мен жылдам оқуда бірден кітап бойынша оқыдым. Кітапқа бүкілін жазып шықтым. Қазір ол Қазақстан нарқы бойынша сатылып жатыр. 5000 теңгеден сатылады. Ол алдыңғы айда 1500 кітап саттық. 1500 кітап, 5000 теңгеден. Кітаптан сонда пайда бар қанша болды? Кітаптан нормальный болды. Оның себестоимости 3500 теңге. 1,5 теңге ол ары қарай Қазпоштадан салады, олар расходын өзі төлейді. Ол да бір табыс көзіне айналды. Себебі кітап дайын тұр. Кітаптың бәрі білім бастан шығады ғой, оны еш жерін жазған жоқ, басымыздан жазып шықтық, сатып жатырмыз да. Сосын қазір мұғалімдер курсы бар. Мұғалімдер курсында менде ең үлкені 58 жасар апай бар. Оның өзінің қазір оқу деңгейі 1 минутта 1000 сөз. Түркістан қаласында тұрады. Қазір оқу орталығын ашты. Маған келген мұғалімдерден қазір 3 оқу орталығы ашылды. Таразда, Сарыағашта, Түркістанда. Енді қазір мен біреумен бірігіп тағы да Ақтаудан ашайын деп жатырмыз. Қазір осыған дейін менде 67 мұғалім оқыды. Оның ең мақтанып айтатыным НУ-дың филология факультетін мұғалім оқыды. НУ университет қой ол. Көбіне бастауыш апайлар оқиды. Риза, отзывтары болсын, ютубтағы сабақтарын бәрін астына қалдырып, мен олармен енді өзім рахаттанып жұмыс істеймін. Себебі балаларға тікелей жеткізетін мұғалімдер ғой. Мұғалімдердің алдынан неше түрлі балалар өтеді. Мұғалімдер үйренсе болды. Оларға көбіне ең көмектесетін ассоциация тәсілі да. Сабақ өткен кезде мен бүкіл сабақтарыңызды балаларға жаттататындай етіп технология жасап жатырмыз қазір. 1-ші сынып бөлек, 2-ші сынып, 3-ші сынып, 4-ші сынып апайлармен бірігіп. Сол маған риза, енді 19 апай деп қояды арасында. Жалпы Айнұр, қазір сен әр қаладан серіктес іздеп жатсың ба? Құрметті сала таңдау көрермендері, оның ішінде мұғалімдер болса, әрине. Мұғалімдер болса қуана, Айнұр болса ғаламат скулдың атын шыға ма? Жоқ, басқа аттан. Жалпы сала таңдау көрермендері, сала таңдау жалпы подписчиктері, Айнұр Жүсіп ғаламат скулдың основателі, физика оңайдың курьері, жасалу жолын бағыттаған Мегажады проектісінің серіктесі, яғни 3 онлайн мектептің осы онлайн образование, қазақтың білім дамытуға қосқан 3 онлайн мектепті бастап ашылып жолын түгел сызып жазып шыққан қыздардың бірі. Әр қаладан өзіне онлайн, офлайн түрде ма серіктестер? Қысқасы Айнұр өзі толық айтып жүрсін, кімді іздеп жатыр және қандай адамдарды іздеп жатыр, соны толық түсіндіріп кетші Айнұр. Маған біраз идеялар келеді. Айнұр, сіздің филиалыңызды мен өзім қаламнан ашайыншы. Мен өзінің филиалын ашатын болса бере берем, бірақ ғаламаттың атын беремін. Себебі ғаламат тек қана онлайнмен айналысады. Ал егер қаласында офлайн оқу орталығым бар, соны продвигать етем, жылдам оқу жадын дамытуды қосам, менің кітаптарым бәрін алам. Мен қазір серіктестеріме бизнесті упаковать етіп берем. Сайт, Инстаграм. Инфобизнесте бала оқытуда көбіне сайт пен Инстаграмның сауатты болуы керек та. Мен оны уже білем, қандай сөздер өтеді, қандай болса клиент келеді. Клиентін қоса тауып берем. Мен сол қалалармен бірігіп ашып жатырмын. Қазір Атыраудан ертең келісімшарт жасаймыз. Атыраудан уже ашылып жатыр. Енді маған басқа қалалар керек. Мен тек қалалардан ғана ашамын, аудандардан ашпаймыз. Тек қазақша. Жадын дамыту, жылдам оқу оның ішінде болады. Бүкіл менің методикам 2 ай бойы мен ол кісімен тығыз жұмыс істеймін. Маркетингі бойынша да, өнімі бойынша да. Кітаптардың барлығын өзінің мектебімен упаковать етіп беремін. Толығырақ бұны пост ретінде жазып шыққам, может соны оқитын шығар. Жалпы бастамаға қанша ақша салу керек сонда айтып 700 мың ба? Жалпы Айнұр айтып отыр өзі, мектебіңізді ашасыз. Егер мектебіңіз бар болса, қосымша проект қылып ішіне қосасыз, қосымша сабақ қылып. Сізге ең бірінші Инстаграм упаковка, сайт упаковка, воронка продаж деп отыр ғой. Ютубыңызды қосымша, мынандайда қазіргі кәсіптің деңгейі таргетинг дегендер бітті уже заманның. Қазір заман келді, воронка заманы. Яғни автоворонка деген дүние шықты. CRM кіре ма жаңағы? Оның деңгейі емес па? Жалпы қысқасы Айнұрға серіктес керек, әр қаладан. Уже 4 қаладан серіктес бар, және де басқа қалалардан серіктестер керек. Артық етпейді деп ойлаймын, бір қаладан 2 серіктес болғандың өзінде. Өйткені бір ауданнан ол бүткіл Ақтөбені жаулай алмайды ғой. Екеуі екі жақта болса әрине. Құрметті мұғалімдер, құрметті кәсіп іздеген әйел кісілер, ер кісілер, енді көбінесе әйел кісілер, елей жас қыздар болса да Айнұрға серіктес керек. Айнұр бизнесті ең біріншісі упаковать етіп береді, яғни клиентті есіңізге дейін кіргізіп береді, және де сізге өзі жазған дайын кітаптарын береді. Қосымша Инстаграм посттарыңызды инста продвижение толық жасап береді. Отдел продаж құру, скрипт продажды бірге қосып береді. Және де сізді қосымша аяқтан тұрып кеткенше курьер етеді.
қосымша бірге бір сізге көмектесіп отырады. Ең алғашқы табысыңыз кіргенше Айнұрмен бірге жұмыс істейтін боласыздар. Бірақ Ғаламат Скулдың атынан емес, Ғаламат Скул онлайн школа болып қалады. Сіз онлайн ашсаңыз да, офлайн ашсаңыз да, яғни қай жақтан болсын Айнұр сізге толық көмектесе алады. Жалпы бастапқы салым 700 мың теңге. Енді 2 айда Айнұр таза 1,5 миллион табысқа шықса, егер айтқанда бірге бір істеп жасасаңыз, салған ақшаңызды міндетті түрде қанша айда қайтаруға болады? 2 айда міндетті түрде қайтарып, пайдаға да шығуға болады қысқасы. Яғни қазір менде Ғаламаттың инстаграм астына көп жазады. Атырауда барсыздар ма? Нұрсұлтанда барсыздар ма? Шымкентте барсыздар ма? Мен сол клиенттердің барлығын жіберем да. Қалада тұратын болса мен жіберем, ауылдар болса мен оқытамын да, себебі ауылдар оларға бара алмайды. Иә. Яғни Айнұр лицо болады брендтің. Жоқ, яғни Айнұрдың Ғаламат Скулына егер адамдар келіп атса, сіздердің жан-жақты қаладан Айнұр қосымша сізге қарай башқа кезде направлять етіп отырады, жіберіп отырады. Және өзіңіздің де воронкаңызда клиентский потогыңыз жасап береді. Айнұр қазір қоластын ары қарай жалғастырайық, қысқаша түсіндің деп, қоластында қанша адам жұмыс істеп отыр? Қазір менде 7 адам. 2 мұғалім бар, оның үлкені 48 жаста. Енді бізде жылдам оқу жас-жасқа байланысты бөлінеді. Әр жасқа бір мұғалім жауапты. Отдел продаж бар, маркетологтар бар, автоворончиктер бар. Вообще командада 7 адамбыз. Командада ең кішкентай мен. Айнұр жалпы отдел продажыңды, бухгалтерияңды енді қанша дегенмен адамдар серіктестік ұстап отыр. Толық көрсете аламыз да, воронкаларында күнделікті сосын андайда күнделікті қанша лид деген клиент, күнделікті қанша қызығушылығы бар адамдар түседі. Отдел продажың қаншалықты адаммен сөйлеседі. Соның бәрін түгел көрсете аласың ба? Сосын осы сұрағыма жауап берсең, қанша адам барға жауап бердің, қаншалықты лид түседі, күнделікті қанша қызыққаны бар, қызықпағаны бар, тағы да басқа қаншалықты клиентский потоктарың бар? Қазір мен 2 айдың ішінде 13 мың база жинадым. 13 мың. 13 мың базам, сенесіз ба, маған 35 мың теңгеге келді. Себебі мен тек ата-аналардың чаттары арқылы продвигать еттім да. Бір ата-ананы ұстайын ба, бір ата-ананың 3 баласы бар. Ол 3 чатқа доступ. Менде вообще геометриялық прогрессиядан да асып кетті ғана өсу. Иә. Себебі мегажаттан бөлінген кезде менде вообще ақша болған жоқ та. Маған барынша бағасы арзан заттармен мүмкіндік пайдалану керек болды. 35 мың теңгеге 13 мың база жинадым. Қазір күнне келеді бізге кемінде 500 лид түсіп тұрады. Инстаграмнан өтте жылы. Иә, жылы номерлер түседі. Себебі мен енді білімім, YouTube, оның бәрі көрсетіп тұр да, что олар нәтижеге жететін. И маған қазір соңғы келіп жатқан смс-тер, Айнұр, маған реквизит жібересіз ба? Курсқа ақша төлейін деп едім. Мен по факту көрсете аламын. Күніне кем дегенде 7 төлем болады. 7 төлем, енді оның ішінде мұғалімдер курсын бар 35 мың теңге, оның ішінде жылдам оқу бар 12 мың теңге, и лидер бала курс. Лидер бала курсын мен тек 200 бала болмаса бастамаймын. 200 бала менде алдында жиналды 8 күнде. 8 күнде жиналды. Қанша теңге деді? 3 мың теңге. Не дейді, аз болса да саз болсын дей ма? Қысқасы мынандайда 100 мың теңгеден курс ашуға болады, бірақ 10 адам жинауға болады. 1000 теңгеден курс ашуға болады, бірақ 100 мың адам жинауға болады. Және де Қазақстанда сіздер қорқпаңыздар, бала бітіп қалады деп. Бала бітпейді, ол бала бір ай оқып, ешқайсысы мега бала болып кетпейді. Жалпы ғаламат адам болып кетпейді былайша айтқан кезде. Я ол бір курсқа қатысқаннан кейін ол келесі курсқа қатысады. Жалпы оны орта ұстайды деп ойлаймын. Одан кейін сосын енді өздеріңіз де байқап отқан шығарсыздар, Айнұрдың энергиясын жаңағындай пысықтығын, енді 19 жаста 1,5 миллион табыс тауып, 3-ке жуық компанияны көтеріп, онымен қоса YouTube канал, Instagram канал жүргізіп, одан профессорларды оқытып, одан қоса мектеп мұғалімдерін оқытып, одан қоса 3-4 мың бала оқытып, 3-4 қаладан серіктестік құрып, 7-8 адамға былайша айтқан кезде зарплата төлеп управлять етіп, адамдар жұмыспен қамтамасыз етіп отқанына. Енді былайша айтқан кезде Айнұр өте уникум деп айта аламыз. Тура осыған Айнұр сияқты серіктестер керек. Жанып тұрған, істеймін деп тұрған 2 айда сіз жетістікке жетесіз. 2 айда. 2 айда жетістікке былайша айтқан кезде смело жетесіз ғой, бастасаңыз главный. Жалпы Айнұр естіміз бар, Ахметбек Нұрсила ағамыз осы қазақ біліміне қосқан үлестерінің бірі осы мегажады, математика оңай, ғаламат скул екен, және сол кісінің направление жол көрсетумен жүріп жатыр екенсіздер. Яғни тез деңгейге жетулеріңе Ахметбек ағайдың үлесі бар ма? Ғаламатта мен ағаймен серіктеспін. Бұл тікелей ағайдың идеясы. Ағай бастап берді. Міне қыздар, осындай бағыт бар екен, осы бойынша дамытыңдар. Сендердің пока салаларың жоқ деп бізге осыдан 1,5 жыл бұрын айтты ғой. Ағайдың
тікелей бақылаумен ағайдың қасында жүрген соң білім деген шексіз ғой. Сол білім бәрін алып негізі жасап жатырмыз. Ғаламатта мен ағаймен серіктеспін, сондықтан мен Ғаламатты басқа қалаларға оның атын қоя алмаймыз. Басқа қалалардан басқа брендтің атымен шығарамыз. Енді олар офлайн мектептер болады, Ғаламат тек онлайн бағытта жұмыс істейді. Сіздің қалаңыздан клиент келіп жатса, мен жіберемін. Маркетингпен мен айналысам. Ағаймен серіктес болған күшті ғой. Кез келген жерде поддержка бар ғой. Мен кейде шок боламын, ана 19 жаста акция туралы сөйлесеміз, акцияның бағасы көтерілді ма, түсті ма? Мен оны тек қана турецкий сериалдардан ғана көргенмін ғой. Акциялардың мәссаған, ана бухгалтерияның өзіне вообще мен бизнес бастауға келмей жатып, тек 200 мың теңге ғана ұстаған адаммын ғой. Ана жаққа келіп, соңғы кездері миллиондар көргенде вообще крышам тайып, ана есептей алмайсың, еще бухгалтер алып қойғанбыз. Ол есептеп береді, тағы да енді бір минусым сол, ақша ұстап тұра алмаймын. Сондықтан ақшаны барынша біреуге беріп қоямын. Өзім болсам көп құртып жіберемін. Жалпы енді ағайдың серіктестерінің бірі, енді көбінесе Ахметбек ағаймен серіктес болуға біраз адам қорқады. Уақытында бізге де ұсыныс түскен, жаңағыдай бір мебельный несіне тағы да басқа. Сонда балалар айтқандай ағай қинап жібереді деп. Сол кезде де біраз қорқып шошыған болды. Біз енді Айнұр, Аружан қазір уақытта ағайдың серіктестері, жалпы Ахметбек Нұрсұлу ағамыздың тікелей шәкірттері. Әрине бәріміз шәкіртіміз, бірақ ағайдың серіктесі болған адам қанша дегенмен жақынырақ болды. Өйткені тапсырмасын алады, ағай тексереді, тағы да басқа. 19 жаста еще бухгалтер жүргізіп, бухгалтерский есептерге кіруді ол бір. Енді мен Айнұр 19 жасында не істеп жүрген менің есімде емес, шыны керек. Біз 21 жастан кірдік қой. Қысқасы сұхбатыңа жалпы рахмет. Айнұрға серіктес болам деген адамдар төмен жаққа біз описанияға Айнұрдың номер телефонын, жаңа толық телеграм каналын, инстаграм каналын, жалпы Айнұрдың жаңағы Ғаламат школының толық сайтынан бастап түгел қалдырып кететін боламыз. Егер балаларыңызды оқытам десеңіздер, қыздарыңызды оқытам десеңіздер, өздеріміз оқимыз десеңіздер, тез оқып үйренемін десеңіздер, жалпы білімді дамытып, білім еш уақытта кеш емес. Айнұрдікіне қош келдіңіздер біліміне. Курсына қатысыңыздар, балаларыңызды қатыстырыңыздар. Жалпы бәрі әр қазақ қатысқан дұрыс деп ойлаймын, өйткені ағай бастаған, әрбір ағайдың бастаған осындай бастамалары, жалпы осы 19 жаста қыздар бастаған дүниенің бәрі ол бекер дүние емес. Минутына 6000 сөзді әркім бір оқи алмайды. Сондықтан серіктес болам деген адамдар, жалпы балаларын оқытам деген адамдар түгел номерді қалдыратын боламыз. Ал жаңа серіктестікке ойланам деген кісілерге мен енді өзім Айнұрды танитын адам ретінде серіктес болам деген адамдарға мен де былай кепілдік беререм ол адамға. Ешкім өкінбейтініне және де ақшаңыз бекер құр кетпейтініне. Онда Айнұр, біз бүйтейік. Сен отдел продажыңа барайық. Отдел продажын көрсетейік, маркетологтарын көрсетейік, схемаларында. Онда ары қарай немізді Айнұр Ғаламат школдың офисында, Ғаламат школдың жаңағы отдел продажында жалғастырайық. Жаңа сіздерге уәде бергенде біз Ғаламат школдың отдел продажына, яғни қазақша айтқан кезде сату бөліміне келдік. Толық танысу үшін жаңағы отдел продажында қыздармен толық танысу үшін жаңағы CRM деп айтып отырмыз. Көбіңіз түсінбей жатқан шығарсыздар. CRM программасы деген не екенін жайлы бүгін Айнұр түсіндіріп жіберсең толығымен. Жалпы кеттік. Бізде отдел продажа 3 қыз бар, жаңа айттым, иә. 3 қызда бізде қазір Фатима CRM-ді көрсетеді. CRM-нің ішінде жалпы камераны былай жылыстайық. Жалпы біраз сұрақтарымызды кім Айнұрына бағанағы сұрақтарды көрсетсеңдер, или роботтарын жауап берсін, қанша күніне лид түседі, қаншамен сөйлесесіңдер, жаңа CRM-ді толық көрсетіп жіберсеңдер. Қай жақтан көреміз? Мынау CRM программаларың ба? Иә, мынау бізде давай камерамен жақындайық. Мынау бізде CRM, Ғаламаттың CRM-і, жалпы қалай келді, Инстаграмнан қалай келді, оның бәрін біз көрдік. CRM деген не екенін айтып жүрші, CRM қандай? CRM деген не? Бүкіл түскен номерлермен менеджерлер қалай сөйлесіп жатыр, номер қай жақтан келіп жатыр, ол алды ма, алған жоқ па? Міне мысалы қараңыздар. Мысалы қараңыздар, бері қарашы. Көбінесе отдел продаждарда Excel вариантты қолданады, болмаса тағы да бір старый программалар бар. Яғни түскен күнделікті номерларға Айнұрлар набирать етпейсіңдер ғой сендер сонда, автоматымыз звонок кетеді, яғни құры наушникпен отырады, компьютермен звондай береді, яғни корпоративный номерлар қосылған. CRM программасының бір жалпы CRM деген яғни қандай проблеманы шешеді? CRM деген ең бірінші автозвон, яғни компьютерден звондай бересіздер, корпоративный номерді қосып қояды, наушникпен звондай береді. Яғни бір номерден 3 қыз звондай береді, хабарласа береді, яғни сол номерге обратно қайтадан шыға ала ма? Шыға алады. Одан кейін CRM-нің тағы да бір плюсы, мысалы сіздер мысалы бір адаммен сөйлестіңіздер және астына комментарий жазасыз, мысалы потом звонда деді, 5 минуттан кейін звонда, жарты сағаттан кейін звонда. Белгілеп қоямыз ғой. Яғни белгілеп қойылады, яғни бір адаммен сөйлескеннен кейін ол адамды жоғалта алмайсыз.
және де номер түскеннен кейін оны CRM-ға установить етпейсіңдер де автоматтан кіре береміз. Автомат кіре береді. Яғни заявка қалдырсаңыздар, реклама кеткеннен кейін, мысалы сайттан, инстаграмнан реклама түседі. Яғни подробный кнопкасын басқанда автоматом CRM программаға жаңа лидтар, жаңа номерлар тізіміне өтеді, дұрыс па? Иә. Одан кейін оны роп бөліп жібере ме или қалай? Одан кейін роп белгілі адамдарды бекітеді. Егер алмаса алмады деп жазып қояды, сатып алса сатып алды, сатып алдыларға басқа бірдеңе береміз, сатып алмағандарға басқа бірдеңе, уақыты жоқтарға тағы басқа бірдеңе. В общем, база никак жоғалмайды ғой. Ал анау рубрика бола ма, мысалы, мына жерде жаңа лидтар, не Тұр, инстаграмнан түскен номерлер. Тағы да дұрыстап сіздерге фактпен не көрсетейік. қараңыздар, жаңа лид бүгінге түскен 140. Лид деген заявка деген сөз. Иә, ал мына WhatsApp. WhatsApp-тың өзінде мынандай SMS-тер болып жатыр. Алмады, міне алмады. Алмады, яғни сатып алмады да. Иә. Бүгінгі сатып алмаған адамдар. Сатып алмағандар. Алмағандарға біз басқа нәрсе береміз. Ойланады, міне. Мына адамдар бізге ойланады деп. Қанша ойланады да 108 адам тұр. Иә. Қайта хабарласу. Мынаған қайта хабарласу керек. Алмады, тағы да бір жағдайлар шығып қалды. Міне тегін сабақты, мынанша адамдар тегін сабақты көріп отыр. Ал реквизит жіберді, міне 54 продажа да? Иә, 54 продажа. Енді мына қараңыздар, міне задача деп қоямыз. Бүгінге түскен номерлер мынау. Біз әлі бұларды обработка жасап үлгермегенбіз. Қанша номер? 1749. Бүгінгі жаңа лидтар, бұлар ертең обработка жасайсыз. Ертең обработка жасаймыз, аха. Енді мына қараңыздар. Мәкеме Міне мынаның өзі 1749, бұл жаңа түскендер, енді бұларды ертең обработка жасаймыз. Мынаның езінде, міне 3400, мынау WhatsApp-тан сөйлесіп жатқан адамдар. Яғни переписка жүріп жатыр да бұлар. Переписка, иә, 3372. Мыналардың бәрі сұрайды. Міне жадыра номерлерін айтады, хабарын айтам, ойланам деген. Айнұр өзіңіз Шел ауданнан жазып отыр ана жақта. Иә, көп мыналардың бәрі WhatsApp-та. Барлық менеджерлеріміз осы WhatsApp арқылы кіреді. Яғни автоматтандырылған, былайша айтқан кезде толық айтқан кезде отдел продаж толық автоматтандырылған. Бухгалтерияны көрсете аламыз, иә? Есеп қисапты. Енді келесі енді біздің сала таңдау каналында бұндай болмаған. Ешқайсының бухгалтериясына кірмегенбіз, өйткені оларда бухгалтерия болмаған. Ал бүгін сіздерде CRM-та көрсетеміз, одан кейін бухгалтерияға да толық кіретін боламыз. Әсем сен шығарып отыр. Шыға беріңдер. Рахмет қыздар. Ары қарай ғаламат скулды тексеріп зерттеуді жалғастырайық. Енді бізде бірде-бір выпускта бүйтіп кірмеген болатынбыз, өйткені ол адамдарда бухгалтерия болмаған, яғни жабайы ғой, былайша айтқан кезде жабайы кәсіп. Яғни бухгалтер жоқ, бәрі кәсіпи голдқа, бәріне переводқа. Айнұр, сенде де кәсіпи голдқа кіріп отқан жолды байқап отырмыз. Или бұл бухгалтерияға тіркелген ба компанияға? Мынау 1С программамен тіркелген, менің Каспий Голдыма қалай түседі, ол бірден компанияның счетына барады. Компанияның счетына. И менде қазір ОДР, ОДД деген түсініктер бар, бірақ оны мына жақтағылар по-любому түсінбейді. Себебі ол уже высшее бой. Түсінетін адамдарға, ладно, онда жалпақ тілге түсіндірейік, камераны жақындатайық. Бұларға маңызды міне пополнение. Осы айда. Доступно 26 ноябрьден бастап 26-сына дейінгі бір айдағы месяц деп тұр, бір айдың пополнениесі қанша? 2 миллион 187 мың теңге. Енді оның ішінде нелер кетеді? Біздің енді серіктестердің арасында бөлісу бар, оның бәрі переводтармен жасалады. Енді бұның ішіндегі біздің таза пайдамыз міне 2 миллион, қазір айдың бітуіне тағы 4 күн бар, бұның ішінде тағы түседі деп отырмыз. В общем, мынаның ішінен пайда 1 миллион, мына жерде 400 мың. Енді ол ОДР, ОДД-мен түсіндіріледі. Вообще салынып жатқандардың бәрі міне мынаның бәрі Сырым Жұлдызай онлайн сабаққа мысалы қараңыздар 3 мың теңге. Айнұр Рахман мұғалімдер курсына міне 35 мың теңге. Курстарының бағалары жайлы айтып еді шақырым. Мұғалімдер курсы 35 мың, міне жылдам оқуға курсы мұғалімдер 25 мың, енді бөліп төлеу ол айым 35 мың теңге. Міне мына 10 мың төлегендердің бәрі бұл курстарға, маған тек курстардың ақшасы түседі. Каспий Голдтан 6 мың мұғалімдер курсына мысалы Жолдасбек мамыр марафон дейді. Жалпы мынаның бәрі не ғой, курстар, онлайн курстар 25 мың теңге мұғалім курсына төлеген екен. Қысқасы давайте камераны алсадайық. Сала таңдау көрермендер, сала таңдау жазылушылар 19 жаста енді осындай дүние жасап жатқаннан кейін, және де жай ғана сөзбен емес, фактпен, бухгалтериямен, отдел продажбен, CRM-мен түгел көрсетіп дәлелдеп отырмыз қысқасы. Жалпы комментарияға мен тағы да бір айтып өтейінші. Комментарияға енді осы выпуск ұнады ма, және де өзіңіз онлайн мектеп ашқыңыз келе ма? Ең бірінші сізге Айнұр неден көмектесе алады? Егер өзіңіз онлайн мектеп ашқыңыз келсе, сіз химия, физика, қазақ тілінен келген нәрсені, қазір офлайн үйретіп жатқан нәрсені кез келген онлайн жасауға болады. Ең бірінші Айнұр сізге неден көмектесе алады? Егер сіз Айнұрмен серіктес болсаңыз, әрине ғаламат сколға серіктес бола аласыз. Екінші сізге Айнұрдың көмектесе алатыны жаңағы
былайша айтқанда поддержка бере алатын, жол көрсете алатын, сізді как ментор ретінде алатын. Егер сіз онлайн мектеп ашқыңыз келсе, жалпы онлайн бір курс, ағылшынша, французша, тағы да инженерлікті даже қазір онлайнмен үйретіп жатыр. Ну, қысқасы өзіңіздің жалпы елесізде оқу орталығы бар, бірақ сіз онлайнға өткіңіз келсе, офлайннан онлайнға. Математикадан жақсы, математика мұғалімісіз, онлайн мектеп ашқыңыз келсе, физикадан, географиядан, химиядан, білмеймін, тағы да басқа. Ашқыңыз келсе, Айнұр сізге оған 100% көмектесе алады, және жай ғана көмектесу емес, ары қарай жүргізу жолдарын көмектесе алады. Ал екіншісі, Айнұрға жаңа 700 мың теңгеден Айнұрға серіктестер керек әрбір қаладан. Ол кезде Айнұр полный бизнесті упаковать етіп, 2 айда ақшаңызды толық өтеп шығасыз, және пайдаға шығатын деңгейге жеткізіп береді. Қысқасы, егер осы видео ұнаса, жалпы Айнұрмен серіктес болғыңыз келсе, онлайн школа ашқыңыз келсе, Айнұрдың номерін төмен жаққа қалдыратын боламыз, видеоның астына, яғни не комментарияға, не видеоның астына қалдыратын боламыз. Болмаса, видеодан кейін қалдыратын боламыз. Соны жазып, тікелей WhatsApp-на шықсаңыздар болады. Болмаса, егер видео ұнаса, жалпы сізге пайдалы болса, жан жақта комментария басыңыздар, комментария жазыңыздар, қаншалықты ұнағаны. Лайк басуды ұмытпаңыздар, және достарыңызға, туыстарыңызға, WhatsApp чаттарға, ағайын туыс, класстастар, тағында группаластар чаттарына таратып отырыңыздар. Сағат таңдау каналының өсуіне үлес қосыңыздар. Дизлайк баспаңыздар, мен осы 4-ші видеомда айтып жатырмын, 4-5 адам маған жиі дизлайк басады. Не көре алмайтын адамдар басады, не тағы да басқа. Қысқасы, дизлайк баспаңыздар, тек лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, қалай ұнады, тура солай комментария жазып өтіріңіздер. Және де келесі қандай видеоны, қандай салада видео түсірейік, қандай кәсіпті барып талқылайық, тағы да басқа. Алдағы 2 күннің ішінде менде жалпы ең жақсы мамандықтар жайлы видео шығады. Яғни қандай мамандықтар қазір уақытта жақсы, тек кәсіп қана жайлы емес, бұл жерде біз жақсы профессиялар жайлы. Заманауи алдағы 5 жылдан кейін, 4 жылдан қандай профессиялар жақсы болады, сұраныста жақсы болатын профессиялар жайлы видео дайындаймыз. Қысқасы, бізбен бірге болыңыз. Көргеніңізге рахмет. Жылы-жылы комментария жазғаныңызға да рахмет. Дизлайк баспағандарыңызға да рахмет. Жалпы бөліскендеріңізге де рахмет. Сау саламат болыңыздар.